Я Алла Тағала, Сенен басқа тәңір жоқ, Сен кемшіліктен пәксің. Мен шынында өзіме зұлымдық етіп қойдым. Я Алла, тәніме саулық бер. Уа Алла, жанарыма саулық бер. Сенен басқа ешбір құдай жоқ. Уа Алла, мен күпірлік пен жоқшылықтан Өзіңе сыйынып, пана сұраймын. Сондай-ақ қабір азабынан Өзіңе сыйынып, пана сұраймын. Сенен басқа ешбір құдай жоқ. Я Алла, көбейте көр, кемітпе, сыйлы қыл да, бейшара қылма, бере көр де, тыя көрме. Бізді таңда да, құр қалдырма. Уа Алла, барлық істерімнің соңын жақсарт, дүние қорлығынан және ақырет азабынан құтқар. Я Аллах, барлық мадақтың Сенікі екендігі арқылы сұраймын. Сенен өзге құдай жоқ. Уа сый беруші, уа көктер мен жерді ғажайып жаратушы, ұлылық пен шексіз жомарттықтың иесі, уа мәңгі тірі, мәңгі өздігінен тұрушы. Я Алла, Сенің Алла, бір әрі жалғыз, тумаған әрі туылмаған, мұңсыз және теңдесің жоқ екендігің арқылы сұраймын. Менің күнәларымды кешіре көр. Шынында, Сен аса кешірімшіл, өте рахымдысың. Я Алла, жақсылықтың бастауы мен соңын, әуелгісі мен ақырғысын, әшкересі мен жасырынын, жәннаттағы биік дәрежелерді сұраймын. Менің зікірімді жоғарылатып, ауыртпалығымды таста, жүрегімді тазалап, әурет жерімді сақта және күнәларымды кешір. Я Алла, Өзіңді жақсы көруді және Сені жақсы көретінді жақсы көруді және Сенің жақсы көруіңе жақындататын әрбір амалды жақсы көруді маған нәсіп ет. Уа Алла, Сенен мәселенің қайырлысын, жақсы дұға, жақсы нәтиже және жақсы сауап сұраймын. Мені бекем ет және таразымды ауырлат, иманымды нығайт. Дәрежемді көтер, намазымды және ғибадаттарымды қабыл ет, қатемді кешір және маған жоғары дәрежелі жәннатты нәсіп ет. Я Алла, менің естуімді, көруімді, мінезімді, сырт келбетімді, отбасымды, өмірімді және амалымды берекелі етуін сұраймын. Ізгі амалдарымды қабыл еткейсің. Сенен жәннаттағы биік дәрежені сұраймын. Я Алла, шынайы иман, иманды көркем мінез, артынан бақыт ілескен табыс, Сенен келетін мейірім және жарылқау, кешірім және разылығыңды сұраймын. Я Алла, істерімнің қорғаушысы болған дінімді, өмір сүретін дүниемді, қайтып оралатын ақыретімді түзегейсің. Өмірімді ізгі амалдарды көбейту, ал өлімімді барлық жамандықтан демалу қылғайсың. Я Раббым, маған көмектесе көр және маған қарсы көмектеспегейсің. Мені жеңіске жеткіз және біреуге жығып берме. Мені тура жолға сал және тура жолды маған жеңіл қылғайсың. Әмин.